жаңа оқу жылында Шымкенттік 137 мың оқушы тегін тамақпен қамтылады екен. Бастауыш сыныптан бөлек әлеуметтік аз қамтылған отбасы балалар үшін бюджеттен 13,5 миллиард теңге бөлінді. Бұл туралы қалалық білім басқармасының басшысы өз сөзінде мәлім деген болатын. Қазір оқу орындарына бекітілген бірыңғай ас мәзірі ұсынылып, әр балаға қосымша көкөніс пен жеміс-жидек беру туралы шешім қабылданды деді. Комиссия мүшелері асханалардың жабдықталуын тексеріп, оқу жылына дайындықты пысықтап жатыр екен. Ал нөмірі 65-ші мектеп гимназиясында алғаш рет алақан деп аталатын пилоттық жоба енгізіліпті. Бұл балалардың тегін тамақпен тұрақты қамтылуын қадағалауға мүмкіндік берсе керек. Тамақтандыру қызметін жүзеге асыратын кәсіпкерлер сол меню бойынша жұмыс істейді. Ол менюден ауытқуға болмайды. Ал енді өзгешелікке келетін болсақ, осы жылы көкөністердің үлесі менюдегі, сосын кептірілген жеміс-жидектермен сусындар жасап беру құрамы көбейтілді, лактозаның құрамы азайтылды, сүт өнімдерінің. Жалпы баланың бойында физиологиялық процестерді тежемеу үшін, зат алмасу процестерін жөнге қою үшін қабылданған шаралар.